озық технологиялар мен түрлі тыңайтқыштарды, гербицидтер мен пестицидтерді тиімді пайдалана білу диқандарды ауа райының қолайсыздығы салдарынан егін өнімділігінің төмендеуінен сақтайды. Бұл туралы бүгін Алматы облысы басшыларының шаруалармен кездесуінде айтылды. Мысалы, егіс алқаптарын өңдеудің жаңа тәсілдерін енгізіп үлгерген шаруа қожалықтарында өнімділік көрсеткішіне биылғы жылғы күн райының қолайсыздығы ешқандай зиян келтіре алған жоқ. Биыл көктем салқын, ал жаз қуаң болды. Сондықтан шаруалар мол өнім алудың қиын екені жақсы түсінеді. Дегенмен билік басындағылар да шаруалардың өздері де қалыптасқан қиын жағдайдан айтарлықтай көп шығынсыз шығудың жолдарын іздеуде. Олар аймақтағы дәнді дақылдар егілген 450 мың гектар жер алқаптың әр гектарынан орта есеппен 20-23 центнерден өнім алуға үмітті. Ал бұл 1 миллион тоннадан астам астық жиналады деген сөз. Кәлімі жерде 5 центнер, 6 центнерден астық жинап жатқандар бар. Жаңа көрдіңіз бе, мына Хилиншанка дегенде 49 центнерден алып жатыр. Байшерк агроның көрдіңіз бе, 70 центнердің төңірегінде. Соның бәрін қосқан кезде биылғы жылы дәнді дақылдардан 15-8 центнердің төңірегінде, жалпы жүгері мен күрішті барлығын қосып есептегенде 20 центнердің төңірегінде биыл шығамыз. Биыл жуғаның 600-700 центнерді беруге тиіс. Картопта бүткіл технологияны бердік, тамайқышты да бердік. Одан басқа бүткіл гербицид, пестицид бәрін салдық біз. Енді 45-тің маңайында 450 центнер беру керек картоп. Енді сойыда сол бір былтырдың шамасында беру керек 30-32 центнердің арасында.